Тың және тыңайған жерлерді егеру жылдарын арналған ескерткіштің алдағы жай анықталды. Тарихи жәдігер Петропавлға кіреберсе осыдан 43 жыл бұрын орнатылған еді. Алайда бір жарым ай бұрын қала тұрғындары оның өз орнынан алынып тасталғанын байқаған. Ескерткіш қазір қайда, алдағы уақытта оны қайта орнатама? Жауабын тілшіміз білуге тырысты. 1974 жылдың сәуір айында тың және тыңайған жерлерді игерудің 20 жылдығы атап өтілді. Дәл осы мерейтойға орай Петропавл қаласында аталмыш ескерткіш орнатылды. Алайда қазір бұл трактор Қызылжар ауданындағы аңсар серіктестігінде сақтаулы тұр. Осыдан 63 жыл бұрын бұл трактор егін егу науқанындағы жұмыстарға жұмылдырылған. Кейін ол тың игеру жылдарының ескерткіші ретінде қала аумағына орналастырылды. Алайда бүгінде тарихи жәдігердің жағдайы мынадай. Ондаған жылдар бойы ол күрделі жөндеу көрмеген. Тарихи жәдігерді кім және не себепті өз орнынан алып тастағаны жайлы қала тұрғындары бейхабар. Бірақ астықты өлке үшін маңызды ескерткішті қайта орнатуға жеттейді. Енді ол біздің тарихымыз ғой. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Алып тастаған. Қазақстанда ол тың игеру кезінде көп кісілер келді. Енді сотталғандар да бар арасында, бірақ та біздің жерімізді көтерді. Тың игеру өткен ғасырдың 50-ші жылдарындағы елеулі оқиға болды. Бұл жәдігер сол тарихи жайттардан сыр шертеді, сондықтан оның қайта орнатылғаны жөн болар еді. Біреулері ескерткіштің алынып тасталуын Астана-Петропавл тас жолының жөнделуімен байланыстырса, енді біреулері тракторды қалыпқа келтіріп қайта орнатады деп сенуде. Қалалық әкімдік өкілдері болса, шаһар тұрғындарына тарихи жәдігер болашақта өзіне лайықты жерге орнатылады дейді. После того, как все работы будут завершены, ескерткішті қалыпқа келтіру жұмыстары аяқталған соң сәулет құрылыс кеңесінде оның орналастырылатын жері белгіленеді. Алдағы уақытта шаһар аумағында тыл еңбеккерлері аллеясы ашылмақ. Бізге бірнеше қала тұрғындарынан тарихи жәдігерді дәл сол аллеяға орналастыру жайлы ұсыныс келіп түсті. Кеңес барысында қалалықтардың да пікірі ескеріліп қаралады. Жалпы тың және тыңайған жерлерді игеру жылдары егістік алқаптарындағы жұмыстарға мыңдаған адам жұмылдырылды. Нәтижесінде 1 миллион 43 мың гектар жер өңделген екен. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.